Ал Наурызбай ауданында карантин талаптарын өрескел бұзған демалыс орны әшкереленді. Бассейн сыртында құрылыш жұмыстары жүріп жатыр. Карантинге жабылдық деп жазып, демалушыларды жасырын қабылдап келген. Қаламаңда бейғам көңіл көтергендер қанша төлейді. Мекеме басшысы қандай жаза арқалайды. Толығырақ тілшіміз Сымбат Ноғай тарқатсын. Қарғалы ықшамауданындағы мына аквапаркте 60 шақты адамның демалып жатқаны анықталды. Күшейтілген карантин кезінде тәртіпке бағынбаған келушілерді де мекеме басшысын да енді қомақты айыппұл күтіп тұр. Вы этот объяснительный напишите. Вы мне можете отдать, я юристам сейчас на согласование отправлю, они мои юристы посмотрят это, если им скажут писать, я попрошу. Жұмыс істеуіне тыйым салынса да бассейн келушілерді астыртын қабылдап отырған. Жедел түсірілімнен орынның демалушыларға лық толы екенін көруге болады. Мекеме сыртына карантинге жабылдық, уақытша жұмыс істемейміз деп жазып қойыпты. Бұл біздің назарымызға ілікпеудің бір тәсілі болуы мүмкін дейді мобильді топ өкілдері. Жөнде жұмыстар жүргізіп жазылып тұрған, бірақ кірген кезде ішінде бассейн үлкен жұмыс істеп тұрған, ішінде 60-тай адам шомылып жатқан. Оның ішіндегі бүгінгі таңда карантинді бұзып, бәрі көбі адамдар бір-бірімен дистанция соблюдать етпеген, жаңа беттерінде бетперделер жоқ, бәрі суда түсіп жүрген. Сондай-ақ бұл жерде маска тағу, арақашықтық, дезинфекциялық режимдер сақталмаған. Санитар дәрігерлердің пікірінше, бассейн әкімшілігі тым болмағанда демалушылардың саны көп болмауын және 2 метр қашықтықты сақтауды қамтамасыз етуі керек. Енді мекеме басшысына 230 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынса, келушілердің әрқайсысы 83340 теңге төлеуі тиіс. Келушілер өздерінің қателіктерін мойындап жатыр. Көбісі басында кішкене оғаш қылықтарымен көзге көрінді, бірақ аяғында бәрбір қателерін мойындап, қазір оларға қатысты жеке тұлғаларға 30 айлық есептік көрсеткіш бойынша хаттама толтырылады. Наурызбай ауданында 4 мобильдік топ таңның атысынан кештің батысына дейін тексеріс жұмыстарын жүргізіп жатырмыз дейді. Айта кетейін, карантин күшейтілгелі аймақта 278 нысанға әкімшілік хаттама толтырылған. Сымбат Ноғай, Қобылан Әлдібеков, Алматы телеарнасы.